ауданында жер заңдылығын қамтамасыз ету бағытындағы жұмыстар жалғасуда. Аудан аумағында жүргізілген талдау нәтижесінде 42 жер учаскесі анықталып, жалпы алаңы 58.845,61 гектар жер ауданның арнайы жер қорына қайтарылды. Бұл пайдаланылмай жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару, жер қорын тиімді басқару мақсатындағы маңызды шара. 2025 жылға жылдық жоспар бекітілген бізге. 3 гектар жайылымды жерді қайтару бойынша бүгінгі таңда біз осы 9 айдың қорытындысымен 5845 гектар жерді арнайы жер қорына қайтарып отырмыз. Оның ішінде өз еркімен 210 гектар, сот тәртібімен 332 гектар, жалға алу мерзімі өткендер 149 гектар, ортаға жайылымға бекіту бойынша 5100 гектар. Төле би ауданында жалпы жер көлемі 306.380 гектарды құрайды. Оның ішінде қала және ауылдық округтер аумағында елді мекендер жерлерінің жалпы көлемі 159.383 гектар. Бүгінде аудан бойынша жер қатынастар саласында бақылау, түгендеу және заң талаптарының орындалуын қамтамасыз ету жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуде. Жалпы жер президенттің тапсырмасына сәйкес барлығын ортақ жайылымға бекітіп жатырмыз. Ортақ жайылым деген барлығына бірдей тиесілі. Әкімдіктің, ауылдық округ әкімдіктің теңгерімінде болады. Сол әкімдіктің теңгеріміне мемлекеттік сәйкестендіру актісі солардың атына рәсімделеді. Яғни сол ауылдық округтың бүкіл тұрғындары малын жая береді. Бұл туралы Төле би аудандық жер қатынастар бөлімінің басшысы Бектөре Қуандығұлы мәлімдеп, алдағы уақытта жер ресурстарын тиімді пайдалану мақсатында мониторинг пен қадағалау жұмыстары күшейтілетіндігін атап өтті.